мен Тілегенов Мұхаммед, 13 жастамын, Семей қаласынан 37-ші гимназияда оқимын. Мен футболмен айналысамын. Футболдан басқа көп спортты ұнатамын, мысалы, жүзу спорты, баскетбол, волейбол. Спорт жағынан бәрін айтмаған. Басында каратеге бар жүрген, сосын каратеде маған намады. 4 жасымнан қызығушылық болды допқа. Соны атам мен әкем соған қарап, бұның құштары бар деп мені футболға берді. Бірақ ол жасында айтты, әлі кішкентай, өскеннен кейін бересіздер деді. Бірақ әкем одан қарамастан мені футболға беріп, барсын көрсін деп осы футболмен әлі айналысып келем. Сәлем, сәлем, достар! Бізде бүгін ойын Астана мен Семей арасында. Әрине қобалжу бар, бірақ біз одан қарамастан ұтамыз деп сенеміз. Бізге қолдау көрсетіңіздер. Бүгін финалдық ойын, бүгін бәр күшіміз салып ойнайық, жігіттер. 1, 2, 3, бастау! Жарайсыңдар, жарайсыңдар! Қалайсың, Алихан? Бүгінгі ойында айтам да, бүгінгі ойындағы екінші таймдағы қауіпті сәт прям шыланған жанның ұтты қой, иә? Иә, соны айтам. Ол құлсызда біз бүгін ұттық қой. Жақсы ойнадың, рахмет. Бірінші турнирім 6 жасында болды, жүлделі 3-ші орын алдық. Командамен, ол жерде мен үздік ойыншын алдым. Қазіргі күнге шейін жетістіктерім өте көп. 90 айында TikTok желісінде отырғам. Сол жерде Бұлдыстырайлас агенциясы түсті маған. Соны қарап, соған қызығып, әкеме айтатын, әкем осыған барайшы, көрейші өзімді Германияда ойнағын келеді деп. Әкем бұған соңына дейін сенбеді. Атам мен ақылдасып, атам әкеме барсын көрсін, өзін сынап көрсін деп айтты. Қаңтар айында Алматы қаласында отбор болды. Сол отборда 115 бала болды. Испаниядан және Германиядан жаттықтырушылар келді. Олар үздік ойыншыны Германияға тегін апарат деді. Бүкіл отбор біткен соң әкеме келеді, екі испанец мен неміс. Олар сертификат береді, әкемен сұрайым не болды, әкем күледі маған қарап. Сосын әкем айтты, сен бірақ ешкімге айтпа, бірақ сен Германияға өттің деп маған. Мен бұған соңына дейін сенбедім. Мен отборда болғанда 3-ші күннен кейін әкем айтты, өтпей қалсаң ондай қобалжу болмасын. Кейбір балалар болады, өтпей қалса, футбол таса кетеді, әкем содан қорыққан. Сосын мен өзім сенгем негізі өтем деп. Өйткені енді ойын жағынан мен ерекше болғам, өтетімді білдім. Сосын ерекше шерінде болдым, басында сенбей, күліп. Ал енді балалар, қазір сендерге фристайл көрсетем. Фристайл дегеніміз ол доппен элементтер. Балалар, сендер осындай күнде элементтер жасау жүрсендер, осындай дәрежеге жетесіндер, бұған талпындыр, істендіндер, мен сендерге сенемін. Мақсатым еуропалық деңгейге өзімді жеткіздіріп, талпынам, тырысам, бәрін жасайым бұған. Бұл өте үлкен мүмкіндік жас футболшыларға өздерін тек қана Қазақстанда көрсетпей, шетелде де өздерін көрсетуге. Ертең түбі асты бір жерден шықса, бұның бәрі Қазақстанға жақсы. Мысалы, көп аудандарда поле жоқ, бұнда командалық үлкен дәрежеге жеткізетін. Бірақ көше бар, аула бар, доп бар, балалар бар. Ішіндегі арманым болса, оған тырысасың әрине. Сол даладан, мен де далада ойнап өскем. Осы бүкіл техникам жинап ол далада болды, балалармен, достармен болды. Менің ұстаздарым, мысалы, мотиваторларым олар, үйдегі ата-анам. Оларға көп алғысымды білдіремін. Қазіргі күнге шейін маған мотивация береді. Тек қана алға деп, бастаған соңына дейін барам. Спортпен айналыссаңыздар, намыспен ең бастысы қайсарлық керек. Бұлсыз болмайды, бұлсыз спорт болмайды. Менің арманым бұл еліміз аман, жұртымыз тыныш болғаны. Бәрі жақсы болсын деген арманым, балалардың арманы орындалсын. Бәрі жақсы болуына соған тілектеспін. Сендерге айтарым, ерінбеңдер, жаттығу жасаңдар, күніне бір ғана емес, бірнеше жаттығу жасаңдар. Еңбек сенсеңдер, бәріне жетесіңдер. Еңбек, бәрін жеңбек.